Астанада оңтүстік Кореяның Канвон қаласына қысқы жасөспірімдер олимпиадасына спортшыларды салтанатты түрде шығарып салу рәсімі өтті. Ел намысын 40-тан астам спортшы қорғайтын болады. Қазақстан байрағын олимпиаданың ашылу салтанатында шорт-тректен құрама мүшесі Ерасыл Шыңғысхан және конькиші Кристина Шумекова ұстап шығады. Естеріңізге сала кетейік, жарыс 19 қаңтар мен 1 ақпан аралығында өтеді. Спортшыларымызға сәттілік тілейміз.